Хабар қылынышча, Қашқарда 137 нәпәр Қытай вирусы білен йоқымланғычы байқалғанын кен, Қашқарда омумюзлік тәкшүріш ва қамал қылыш башланған. Дайырләнің білдірішча, Қашқар Конышар Найысыда 17 яшлық бір қызда вирус байқалғанын кен, тәкшүріш жарияңда бір заводын 137 кішінің йоқымланғанлық байқалған. Бұ алдан құтыны йоқымланған қызның атанысы ішлейдіған завод екен. Шинхуа агентлығының бұл уақытқа бір хабарда көрсетілгенше, 24 октябрь Қашқар вилайетінің Конышар найысы тәвәсіде кеселлік аламеті жоқ бір нәпір Ухан вирусы юқымдарлары байқалғаннан кейін, мәзкур юқымдар білен алақадар кішілер үстіден жидди тәкшүріш еліп берілген. Нәтижеде Қашқар тәвәсіде 25 октябрь саат 14-кече 137 юқымдар байқалған. Дайырлән нөвәтті бүтін Қашқар вилайеті тәвәсіділа, жәмі 4,746,500 адам үстіден тәкшүріш еліп берішіні план қылған. Қытайның ұйғырланы завод вә фабрикалада мәжбүрі әмгекі селуатқанлыққа отырғы чыққан бір вақытта, коллектив юғым вәқасының ашқарылынышы түрлік әнішіләні қозғады. Америкадагы актив уйгур зыялыларының бірі болған доктор Эркина Яблыз 24 октябрь кесел себебі білен әлемден өтті. Эркина Яблызның вапаты оны атаны ва урық тұқанларының юрек бағырына қанчелік лақты қылған болса, яқынларының қалбіні шөнчелік әсіреті қолдырды. Доктор Эркина Яблызның алдан қиылдым бұян үшей раки білен давалыны ватқанлықы мәлім болған еді. Эркина Яблызның вапаты яқыда илан қылынған тор ұқчырлар қарғанда, о 1976 жылы бүгір найысыда бір оқытқычы айлысыда дүнияға келген. Игеленіше, Эркина Яблыз Америка емеклік вә дор ішілеріні башқұрыш идарысыда ішләш жарияңда, меңір акені давалаш өнімені өстіріш сайысыда қолғы келтірген нәдетсі білен кесіпташылар арсыда яқшы бағағы ерішкен. Ошо сайыдекі мәқсус тәтқиқат нәдетсі білен докторлық ілми ұнуманыға ерішкен. Эркинай Аблызның яны халықаралық ілми журналларда көплеген тәтқиқат мақалларыны илан қылғанлығы мәлім. Дүния ұйғыр құрылды, Бірлешкен Дөлетлер Тәшкілатының 75 жылғы мұнасиеті білен баянат илан қылып, оланы ұйғырлаға қаратылған ұрғи қырғанчылықны ақырлаштыру үшін әркет көтішкі чақырды. Дүния ұйғыр құрылды баянатыда Бірлешкен Дөлетлер Тәшкілаты Низамысының 75 жыл авалықы бүгінгі күнде елге қойылғанлығыны, бұның білен дүния миқиясыдегі дөлетлердің бірлесіп, тынышлық вә бейхатерлікні қоғдаш вә дүниави инсаният жәмиетінің тұрмыш сәвиесіні юқыр көтіріш вәдісіні бергенлігіні білдірді. Дүния ұйғыр құрылды баянатыда мұндақ деді. Бұл вәділігі қырмай Бірлешкен Дөлетлер Тәшкілаты өзінің құрыш принципіде давамлық көрінәйлік қырыслағы дұш келмекті. Болып мақытта үкіметі тәрпедің инсаниетке қаршы еліп берілған жинаетлі вә ұйғыр қалқығы қарытылған үрғи қырғанчылық тарихи күн деп аталған бұл күнге қаранғы көлінгі ташлап тұрмақта. Бірлешкен Дөлетлер Тәшкілатының 75 жылығыны қатырлеш мұнасиеті білен Дүния ұйғыр құрылтыйы Бірлешкен Дөлетлер Тәшкілаты вә оныңға әза дөлетләні ұйғыр кірзісіні әхметлік алды әл қылышқа вә Қытай үкіметіні жинаетлер сәбәплік жауапкарлығы тартышқы чақырды. Қытайда отырғы шыққан мәпфтін дүнияғы тарқалған Вухан вирусыны ілгер көп қытым Қытай вирусы деп атыған Америка президенті Трамп, ені бір қытым вирусын Қытай намы білен атыды. Трамп юқын башланғанын бұян өзінің Қытай вирусы деп атышығы қарыш тұрғанлағы қарыта, бұ қытым Қытай вабасы деп атыды. О қатнашқан бір қытымлық еғылышта Қытай вабасы, шындақ бұл ісім мұшы ерден келген. Ола Қытай вирусы неме дейшіді? Немішқа ола оны корона деп атайды? Аңламаққа Италияның деңізгі қарайдыған арылығы оқшайды. Яп, оның ұсмей корона әмәз, бәлкі Қытай вабасы деді. Америка, Әзербайджан білен Әрменияның шүйер вақты 26 октябрьден башлап, инсанпәрверлік ұрыш тоқтытыш тоғырсыда келешім хасыл қылғанлығын илан қылды. Америка Ташқышла Министерлігі, Америка, Әзербайджан вә Әрмения хөкіметінің инсанпәрверлік ұрыш тоқтытыш келешімі яқыдекі бірләшмә текісіні язма баянат білен илан қылды. Баянатта Американың муавин ташқышла министрі Стивен, 24 октябрь Әзербайджан ташқышла министрі Сейхун Байрамов вә Әрмения ташқышла министрі Зохра білен көрішкенлікі вә әрішкі дөлетнің 10 октябрь Москвада хасыл қылынған инсанпәрверлік ұрыш тоқтытышының елгі қойшы вәдісіні қайты тәкітілгенлікі көрсілді.
Cümə günü Amerika Təşqişlər Ministri Mayk Pompeo, Azərbaycan və Ərməniyanın diplomatiya ministerləri bilən ayrım görüşkən və özlərinin Nagorno Qarabağ toqunuşunu həl qılış üçün diplomatik tirişçanlığını davamlaşdırdığanlığı toğırsıda vədə bərgən.